Облыс бойынша 180-ге жуық шаруа субсидияға қол жеткізе алмай отыр. Ауыл шаруашылығымен айналысатын қожалықтарға мемлекеттен кепілді түрде берілу тиіс қаржының сомасы 300 миллион теңгеден асып кеткен. Мұндай түйткілдің туындауына не себеп? Тақырыпты тілшіміз сабақтайды. Бейбітшілік Толыбаев осыдан 2 жыл бұрын сыбаға бағдарламасы арқылы 15 миллион теңге агронесие алыпты. Бағдарлама шарты бойынша несие 14%-мен беріліп, төлемнің 10%-ы мемлекет тарапынан субсидиялануы тиісті. Алайда бұл талап орындалмай, шаруа 1 жылдан бері субсидияға қол жеткізе алмай отыр. Ал алқымнан қысқан кредитті өтеу үшін 4 түлігін сатып төлеуге мәжбүр. Сондықтан шаруа бұл бағдарламадан қолдау емес, қорлау көріп отырғандаймын дейді. Сыбаға жаңа дайындаған бағдарлама толық жетілдірмеген ауызбен айтып Ya, kalktı uzun da iyi kurtaga salt koyup oturuyor. Var kolunda var teknikasını üyün zalokka koygan. Ya, soların beri narazı. Karabutu ondan da pazientini satam. Sözün boyunca da indi kizisiyem büyüklerimi satıp atkan. Malşara hoşumun aynası atkan adamlar günlüğünü azayıp barcadır. Yani onun malşara, mal meyin satan adamlar azaygan kezde onun aynalık begende ya, ziyan şiketini şaruğa kalk koyundu. Өңірде 180-ге жуық шаруа аталған мемлекеттік бағдарламаның кесірін көріп отыр. Олар өткен жылда осындай келеңсіздіктер орын алған жасырмады. Көпшілік бірнеше ай бойы несиелерін жоғары пайызбен төлеп келген. Енді тағы сол түйткілге тап болып отыр. Ал жауапты сала өкілдері барлығы қағида талабына сай дейді. Өзінің қағида талаптарына сәйкес, жергілікті атқарушы органда қаржы болмаған немесе таусылып қалған жағдайда, қаржы түскенше дейін шаруашылық өз қалтасынан толық төлеу керек деген. Толық төлеп келеді. Ал уже біз келесі айда мысалы ақша төлейміз, ол төлеген кезде қаржы институты бірден автоматически сол шаруашылықтарға ол қаржыны қайтып береді. Агронесие шарты бойынша асыл тұқымды түлікті саудаға шығаруға тыйым салынған, бірақ тығырыққа тірелген шаруалар қолындағысын сатып берешекті өтеуден басқа амалдары жоқ. Бұл ретте бағдарлама қағидасының шикілігін аграрлық қаржы ұйымының жетекшісі де растап отыр. Бұның салдары қандай? Егер де субсидия уақытылы түспеген жағдайда шаруашылықтар өз қалталарынан бұл қаражатты төлеу керек. Егер төлей алмай қалған жағдайда бұлардың несие тарихтары бұзылып, орталық базада бұлар қарыз болып есептеледі. Яғни болашақта бұларға ол кері әсерін тигізеді. Яғни қосымша бұларға айыппұл жүргізіледі. Бұл мәселе бойынша біз атамекенге де шыққанбыз, ауыл шаруашылығы министріне де шыққанбыз, бірақ әзірше ешқандай өзгеріс жоқ. Субсидия төлемі бірнеше айдан кейін берілуі мүмкін. Жергілікті атқарушы орган өкілдері нақты уақытын дөп басып айта алмады. Ал осылай жалғаса берсе, шаруалар қолда барын сатып таусар түрі бар. Елжас Әбділда, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.